Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бір жарым жасар Семен Арзамасовтың өліміне күдікті қарағандылық анестезиолог дәрігер өз кінәсін жартылай мойындады. Қайғылы оқиға өткен жылдың ақпан айында болған еді. Елбасы Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановты қабылдады. Кездесу барысында өткен жыл аймағымызда атқарылған әлеуметтік экономикалық жұмыстар мен алдағы жоспарланған істер қарастырылды. Ақын әрі жазушы Серік Сағынтай бастаған қарағандылық қаламгерлер жастармен кездесті. Мұнда әдебиет жанашырлары жастар жылы қарсаңында өнерлі өрендерге қандай жағдайлар жасалатынын айтты. Бір жарым жасар Семен Арзамасовтың өліміне күдікті қарағандылық анестезиолог дәрігер өз кінәсін жартылай мойындады. Қазыбек би атындағы мамандандырылған ауданаралық сотта резонансты қылмыстық іс бойынша тыңдалым басталды. Шулы процеске қатысты тергеу бір жылға созылды. Бүгін сот отырысы да басталды. Айыпталушы дәрігер мен оның қорғаушылары бағы өкілдерінің отырысқа қатысуға қарсы болғанымен судья істің ашық қаралатыны мәлімдеді. Адам өліміне әкеп соққан іске жауапты ретінде анестезиолог стоматологқа кәсіби міндетін дұрыс атқармады деген айып тағылып отыр. Ақ халатын пайдалануға болмайтын дәрі-дәрмектерді қолданғаны белгілі болды. Анестезиологиялық жәрдем беру үшін бірнеше дәрілер заңсыз қолданылған, яғни лицензиясы жоқ медициналық препараттар. Онда 3 жасқа толмаған балаларға қолдануға қарсы көрсетілімдері бар. Айыпталушы тарап сот медициналық сараптамасын қайта жасатуды сұрады. Олардың айтуынша комиссия өкілдерінің пікірлері бір-біріне қарама-қайшы. Алайда судья бұл мәселені баса ашық қалдырды. Айыпталушы өз кінәсін жартылай мойындады. Дәрігердің сөзінше анасы баланың тағамдық аллергиясы барын айтқан, ал препаратқа бар жоғын ешкім тексермеген. На сегодняшний день... Тағамдық аллергия наркозға кері әсер етпейді, ал 3 жасқа дейін сынама алынбайды. Бүгінгі күні тері сынамасы болсын, препарат сынамасы жасалынбайды. Бұл тек Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлемде солай. Сот тындалымы әлі жалғасатын болады. Еске сала кетсек, бір жарым жасар Семен Арзамасов былтыр ақпан айында Қарағанды қаласындағы жекеменшік стоматологиялық емханасында тісін емдеткен соң қайтыс болады. Ал осыдан 3 жыл бұрын дәл осы дәрігердің қолынан 13 жасар жезқазғандық Жансая Омарова да қаза тапқан деген күдік бар. Алайда бұл іс әлі сотқа жеткен жоқ. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасы Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановты қабылдады. Кездесу барысында өткен жылы аймағымызда атқарылған әлеуметтік экономикалық жұмыстар мен алдағы жоспарланған істер қарастырылды. Облыс әкімінің елбасымен кездесуінде Теміртау қаласының жағдайы талқыланды. Металлургтер шаһарына абаттандыру шаралары жасалып жатқанымен экологиялық ахуалы жақсармай тұр. Сондай-ақ Сәтбаев қаласындағы мыс өндірілетін жерден тұрғындарды өзге елді мекендерге көшіруді тездету қажет. Оған қоса Нұрсұлтан Әбішұлы Қарағандыны газдандыруда кезек күттірмейтін мәселе екенін айтты. Қарағандыда жағдайлар көп қой. Теміртауда экологияға байланысты өте үлкен әңгіме бар. Бүгін жезқазғанда Сәтбаевтағы бірнеше поселокты көшіріп, астындағы жатқан мысты аламыз дедік қой. Сол барлық жағдай шешілді, бірақ өте баяу жүріватыр. Оны жүргізіп жатырмыз. Аздаған кемшіліктер бар, кейбір адамдардың жаңағы қанағаттанбауы бар, кейбіреулер басқа жаққа кету үшін компенсациялар керек. Бірнеше проблема бар, оның бәрі бізге белгілі, онымен жұмыс жасап жатырмыз. Біз биыл бітіреміз ол. Аймақ басшысы президенттің барлық сұрақтарына жауап беріп, жолдауда көрсетілгендей тапсырмалар өз деңгейінде жүргізіп жатқан мәлімдеді. Сонымен қатар қаланың орталығы оңтүстік шығысқа біртіндеп көшірілмек. Ол жұмыстар да ретімен жүргізілуде, деді Ерлан Қошанов. Қарағандының жаңа орталығын салып жатсын. Кейін сол анау Юга бастықта орталық болады деп ойлайсың ба? Орталық болады. Нұрсанаш. Орталық болады. Сіз өзіңіз өткенде айттыңыз ғой. Кезінде өзіңіздің берген тапсырмаңызбен басталған. Сондықтан жаңағы Ұстақ университетті сөзірге салдық, үйлерді сөзірге салдық, мешітті де сөзірге салдық. Ерлан Жақанұлы президентке өңірде кәсіпорындарда жұмыскерлердің жалақысы көтерілген және коммуналдық қызметтердің тарифі төмендейтін баяндады. Кездесу соңында облыс әкімі журналистердің сұрақтарына жауап берді. Елбасының
тапсырмалары бойынша, елбасының жолдауы және де бастамалары бойынша, берілген тапсырмалары бойынша жасалып жатқан жұмыстарды баяндадым. Ол тапсырмалардың барлығы сапалы және мерзімінде орындалуда. Оның барлығын жаңа туралы елбасы ақпарат толық алды. Және де осы облысты одан әрі әлеуметтік, экономикалық тұрғыда арғарай дамыту жөнінде бірқатар тапсырмалар берді. Елбасы облыс әкімімен әңгімесінде Қарағандыда құрылыс жұмыстарын жандандыру тапсырды. Себебі өңірде әлде қаншамадан баспанасы жүр. Сондай-ақ әлеуметтік мәселелерді уақытында шешу керектігін де ескертті. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Серік Сәпиев, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі, спорт және дене шынықтыру істері комитетінің төрағасы болып тағайындалды. Ал оның алдында ғана парламент мәжілісінің жалпы отырысында Серік Жұманғалиұлының мерзімінен бұрын депутаттық қызметінен бас тарту өтініші қабылданған еді. Депутаттардың шешімін орталық сайлау комиссиясының төрағасы Бақыт Мелдешев оқыды. Дауысқа салған халық қалаулылары Серік Сәпиевтің өкілеттілігін тоқтату туралы шешім қабылдады. Өз кезегінде экс-депутат әріптестеріне алғыс айтты. Пользуясь предоставленной возможностью, осы мүмкіндікті пайдалана отырып, біздің мемлекет басшысы, партия төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа спортта осындай сенім білдіргеніне алғыс айтқым келеді. Сондай-ақ сізге Нұрлан Зайроллаұлы және құрметті әріптестерімнің әрқайсысына айтқан кеңестері, көрсеткен қолдауларына парламент мәжілісінде жиналған тәжірибе үшін алғыс білдіремін. Сіздермен де еліміздің өркендеп, қоғамымыздың дамуы үшін осылай жұмыс істейміз деп сенемін. Абай қаласының тумасы атақты жерлесіміз екі дүркін әлем және 2012 жылғы Олимпиада ойындарының чемпионы, сондай-ақ былғары қолғап шебері Уэл Баркер кубогының иегері саналады. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Серік Сәпиев 2017 жылдың ақпан айында депутаттық мандатқа ие болған еді. Облыстық әмбебап ғылыми кітапханада ақын әрі жазушы Серік Сағынтайдың жастармен кездесуі өтті. Мұнда әдебиет жанашырлары жастар жылы қарсаңында өнерлі өрендерге қандай жағдайлар жасалатындығын айтты. Бұдан бөлек автордың шығармаларынан үзінділер оқылып, әсем әуендер орындалды. Серік Сағынтай бастаған қарағандылық әдебиет әлемінің беткестарлары өскелең ұрпақтың өкілдерімен кездесу өткізді. Поэзия мен проза дегенде жаны ерекше азаматтар алдағы жастар жылы өнерлілерге де үлкен серпіліс әкеледі деп сендірді. Келер жылдың басты әдеби жаңалығы ретінде Қарағанды жастарының жинағы шығатындығын жариялады. Қаламдары сарқылмаған жас таланттар туындысы бірнеше шет тілдеріне де аударылмақ. Ізбасар буынның әдеби кеңесі құрылып, шығармашылық қатынастарды да дамыту көзделді. Бұл жеке шығармашылық кеш емес. Биылғы жылда елбасымыздың жастар жылы деп жариялағанына байланысты жастармен кездесу. Шығармашылық жастармен кездесу оның ішінде Қазақстан Жазушылар Одағының Қарағанды облыстық филиалы және елбасының Ұлы даланың жеті қыры мақаласына байланысты және жастар жылына жариялауға байланысты кітапханамен бірігіп осындай бір кездесулердің басын бастаған. Және жастармен кездесу бүгін шығармашылық туралы, жастар туралы әңгіме айтылады. Ей тозақтан ұшып келген қос қарға, Тәңірі бізге әдейі әкеп қосқан ба? Қара түннің қағанағын қақ жарып, бозарып сан, оянып ем боз таңда. Сұңқар Айдос өнер мен өлеңді қатар алып жүрген дарынды студент. Әдебиетті жаны сүйетін талантты жас мұндай кештерге қатысуды ұнататынын айтады. Белгілі тұлғалардың шығармаларын оқу арқылы рухани азық ала отырып, сөздік қорымды байытамын дейді ол. Өзі секілді ел үмітін арқалаған жас өнерпаздарға жаңа бастауын алған жастар жылы шығармашылық тұрғыдан дамуларына мол септігін тигізеді деп үміттенеді. Бүгін осы Серік ағамыздың мен сахнаға осы қарға кітабынан үзінді және фәни құс поэзиясын алып шықтым сахнаға. Жалпы бұнда біздің арқаның майталмандары келгендіктен әсеріміз шыны керек басында өте қобалжу болды. Дегенмен арық сөйлеп семіз шыққанға не жетсін. Халықтың көңілінен шыққан сияқтымыз жалпы.
Орпаққа тағылымы мол кездесулер саны жастар жылы қарсаңында көп болады деп күтілуде. Алғашқы кездесуге Серік Ақсұңқарұлы, Қайрат Асқар, Мүсіркеп Әлімжанов сынды аймағымызға танымал бір топ қаламгерлер қатысты. Жазушылар одағының облыстық филиалының төрағасы Серік Сағынтай мұндай іс-шаралармен шектеліп қалмайтындығын, дарынды жастардың негізгі мәселелерін шешуге тырысатындығын айтты. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Валерий Калинин каратэ додан түрлі жарыстарда топ жарған. Бүгінде шәкірттерінің өзі халықаралық сайыстарда жүлделі орындардан көрініп жүр. Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысын еске алу мақсатында облыстық тарихи өлкетану музейінде кеші және көрмесі ұйымдастырылды. Валерий Калинин каратэ-додан 4-ші дан егері, спортшы 1960 жылы Қырғызстанда дүниеге келіп, кейін отбасы жағдайына байланысты бала күнінде Қарағандыға көшіп келген. Спортшы басында еркін күреспен шұғылданады. 1980 жылдардың ортасына каратэмен айналысады. Кейіннен жаттықтырушы болып, шәкірттері республикалық әлемдік сайыстардан жүлделі оралатын болды. Облыстық жекпе-жек спорт мектебінде Сәбиғолла Әлкеев директор болғанда, Валерий сол мектепте спортшыларды дайындаған екен. Енді Калинин айтуға көп болады айтуға, өйткені бұның өмірі аз болды, 55 жасында келгенде өзі қайтыс болды. Бұл енді айтып көріп отырмыз, осы жерде балалар жүкір жүр, осында көп балалар жүр. Мына айтып жатырмыз ғой, Қазақстанның жүлдегерін, облыстық жүлдерде Қазақстанның жүлдегерін дүние жүзінде үлгі алатын жігіттің бірі. Дүние жүзінде чемпион мері болу деген ол каждый екінің қолынан бермей, соны дайындаған жігіттер ғой, Қарағанды облысындағы ең бірінші жігіт осы дайындаған. Осы мына каратэ додан соны дайындаған жігіт осы. Бүгінде Валерий Калининнің ісін қызы Светлана жалғастырып жүр. Облыстық жекпе-жек спорт мектебінде каратэден балалар жаттықтырады. Музейде көрмені ұйымдастыруға да сол Светлана септігін тигізген. Бұл көрмеге жаттықтырушының ұстанған заттары және фотолары қойылған дейді музей қызметкерлері. Бұл кісінің қызметтес болған, спортта бірге жүрген, бірге тұрған достары және біздің жалғастырған шәкірттері келіп отыр осы кешке. Осы кеште осы негізгі мақсатымыз жастарға үлгі ретінде осындай азаматтардың өмір жолы, спорттағы өмір жолы арқылы кезір кейінгі жас ұрпаққа тәрбие жол көрсету. Мамандардың пікірінше белгілі спортшыны еске алу шарасы ел болашағын патриоттыққа тәрбиелеуге ықпал жасайды. Осынау жиынға облыстық каратэ мен спорт ұйымдарының өкілдері, каратэшінің жақындары және спорт мектебінің тәрбиеленушілері қатысты. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық хоккейшілер сырт айдында жеңіске жетті. Арқа жігіттері жоғарғы хоккей лигасындағы 47-ші кездесуін ресейлік Буран командасына қарсы өткізіп, 1-4 есебімен басым түсті. Кезекті жеңістен соң сарыарқа ұжымы 57 ұпаймен турнирлік кестедегі 13-ші орындарын сақтап қалды. Бәсекенің алғашқы сәтінен бастап қарағандылық оғландар ойын тізгінін өз қолдарын алды. Жерлестерімізге айдын иелерінің қақпасын бағындыруға 6 минутта жеткілікті болды. Алғашқы соғылған шайбаның авторы сарыға командасының шабуылдаушысы Артур Сарваров атанды. Бірінші кезеңнің бел ортасында Вадим Зеленков буран жігіттерінен айласын асырып есепті еселей түсті. Алайда қос соғылған шайбаны ресейлік жігіттер жауапсыз қалдырмады. Алғашқы кезеңнің аяқталар сәтінде буран командасы ұтымды шабуыл ұйымдастырып таблодағы көрсеткішті 1-2-ге қысқартты. Кездесудің екінші кезеңінде де ойын өрнегі өзгермеді. Қарағандылық оғландар сол қалпы жойқын шабуылдармен көзге түсіп, екі мәрте қарсылас топтың қақпашысын қапы қалдырды. Қос соғылған шайбаның авторлары Станислав Бутузов пен Айрат Зиязов атанды. Айдын иелері қанша тырысып бақса да есеп көрсеткішін өзгерте алмады. Ойынның үшінші бөлімінде де таблодағы 1-4 есебі өзгеріссіз қалды. Осылайша жерлестеріміз сырт айдындағы алғашқы бәсекені жеңіспен аяқтады. Бүгін бір тамаша ойынға куә болдық. Біздің жігіттер қойылған барлық талаптарды орындап жақсы ойын көрсетті деп ойлаймын. Командаға рахмет, барлықтарыңызды жеңіспен құттықтаймын. Кеншілер командасының келесі ойыны 31 қаңтарға жоспарланған екен. Арқа жігіттерінің бұл жолғы қарсыласы ресейлік Рязань клубы болмақ. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ардақты ғайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындайы болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңыздың бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.